Karamurt ауылындағы жеке меншік үйлердің бірінен өрт шықты. Жалаң түнгі сағат 10-дар шамасында шыққан куәгерлердің айтуынша, бірден шыққан өрт ешкімге дес бермей лапылдай жөнеледі. Үйдің жаппасы, шатыры мен ішіндегі заттары аз уақыттың ішінде жанып кеткен. Оқиға орнына өрт сөндірушілер келгенше, үй иелері мен олардың көршілері қызыл жалынды өздері өшірмек болған. Алайда бұл әрекеттеріне нәтиже шықпады. Құтқарушылар келгенше үйді қызыл жалын толық шарпып, түгелімен өртеніп кеткен. Өткен түнде Шымкенттің шет жағындағы Алматы және Темірлан тасжолының қиылысында жол апаты болды. Түнгі сағат 11-лер шамасында мұнда Мерседес жеңіл көлігі мен жүк көлігі соғысып қалған. Жүргізушінің айтуынша, Мерседес көлігі Алматы тасжолының бойымен коммунизм бөлімшесі жақтан келе жатып, көшенің қиылысына өтпек болады. Сол кезде Toyota Camry жеңіл көлігін іліп кеткен. Одан қашамын деген Мерседес көлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай қалып, жүк көлігіне келіп соғады. Я спал, отдыхал. Заснул, в дороге устал, приехал на выгрузку, ждал время, утро, утром меня должны были выгрузить, я только уснул, удар. Мұнымен Мерседес көлігінің жүргізушісі тоқтамаған. Жүк көлігі жүргізушісінің айтуынша, неміс көлігінің ішінде отырған екі жас жігіт, біреуінің басы таңылған, автокөліктен шығып, оқиға орнынан қашып кетіпті. Шымкенттегі Байтұрсынов және Ғанилай көшелерінің қиылысындағы шұңқырдың қақпағы жол апатына себепкер болды. Таңғы сағат 9-лар шамасында жас жігіт өзінің автокөлігімен келе жатып, осы қиылыстан бұрылмақ болғанда көлігінің сол жақ дөңгелегі шұңқырға түсіп кеткен. Только зеленый загорелся, я тронулся, метров 15 проехал, у меня машина приподнялась, на голову ударился. И сюда в сторонку припарковался, смотрю, у меня там дверь, крыло, все, порог помялся и люк открыт. Арада жарты сағаттай уақыт өткен соң оқиға орнына апатты коммуналды қызметтің жұмысшылары келіп, шұңқырдың ойнамалы қақпағын дәнекерлеп тастады. Ал бүлінген автокөліктің иесі бұл жағдайды жауапсыз қалдырмаймын деп, тиісті мамандарды сотқа беремін деп отыр.